Биыл өңірде 4 миллион гектардан астам алқапқа дән сіңірледі. Оның 3 миллионға жуығына дәнді дақылдар, қалғанына майлы өнімдер мен жем азық егіледі. Облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының басшысы Ерболат Бекшенов өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында көктемгі егіс жұмыстарына дайындық барысын баяндады. Биыл тұқым қорын жаңарту мақсатында қосымша элиталық 20 мың тонна тұқым жеткізілмек. Ауыл шаруашылық машина техника паркі біраз жаңартылған. Өткен жылдың өзінде өңір агроқұрылымдары жалпы сомасы 50 миллиард 900 миллион теңгенің техникасын сатып алған. Барлығы 2085 бірлік. Биылда тағы 2000 астам техника сатып алынбақ. Осы жолы алқаптарға себілетін минералды тыңайтқыш көлемін 160 мың тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Ерболат Бекшенов ауыл шаруашылығы саласында қолға алынған жобалар жайлыда тоқталып өтті. Айтуынша, үстіміздегі жылы 2 бірдей ірі құс фабрикасы салынбақ. Сондай-ақ алға қойылған тағы бір қатар маңызды межелер бар. 633 мың тонн сүт өндіру жоспарында өсім 6%. Етті мал шаруашылығын дамыту үшін 13 мың орынға екі ірі бордақылау алаңын ұйымдастыру бойынша жұмыс басталды.